әрбір отбасы еліміз пайдаланып жатқан ұлттық байлықтың игілігін көру керек. Сондықтан мен жариялаған балалар жылы аясында ұлттық қор балаларға атты мүлде жаңа бағдарламаны жүзеге асыру өте маңызды деп санаймын. Ұлттық қордың жыл сайынғы инвестициялық табысының 50%-ын балалардың арнаулы жинақтаушы есепшотына аударуды ұсынамын. Қаржы әр бала 18 жасқа толғанға дейін аударылып тұрады. Оны мерзімінен бұрын есепшоттан шығарып алуға болмайды. Жинақталған қаржы балалар кәмелет жасына толғаннан кейін олардың баспана немесе білім алуына жұмсалатын болады. Бастаманы мұқият қазірлеу қажеттігін ескере отырып, жобаны 2024 жылға 1 қаңтардан бастап іске қосуды тапсырамын.